мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Түркістан жұртшылығымен кездесуде Түркістан қаласына тарихи және рухани елорда мәртебесін беру мәселесін көтерген болатын. Осы бағытта жұмыс жүргізіліп, Түркістан қаласына рухани, мәдени және тарихи орталық ретінде дамыту үшін ерекше мәртебе беру заң жобасы парламент мәжілісінің қарауына енгізілді. Бүгін Түркістанға Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаттары Үнзила Шапақ, Абзал Құспан және Нұрсұлтан Байтілесов пен жауапты министрлік өкілдері арнайы келді. Халық қалаулыларын облыс әкімі Дархан Сатыбалды арнайы қабылдап, бұл заңның мағынасы туралы пікір алмасты. Түркістанның несі басқа ғой, біз бұны түркі тілдестерінің осы рухани орталығы деп отырмыз. Келешекте бүкіл түркі тілдестерінің барлық іс-шараны осы жерде өткіземіз деп отырмыз, көшпенділермен қосып. Енді соған біз дайын болу керек, соған сондай бір статус болу керек. Бұл тек қана біздің қала емес, біз бұл қаламен ертеңгі дұрыс даму, дұрыс бар нәрсені сақтап қала алмасақ, кейінге жеткізіп, біздің ұрпағымыз да ренжиді. Өзіміздің стилі, өзіміздің көне қала ретінде қалыптастыру керекпіз. Ал енді біз бұл тарихи орталық болған кейін, барлық стилі, бәрін сол ескі көнемен өзінің бір несі болу керек, дизайн код деген сияқты. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Үнзила Шапақ Түркістанның тарихи орнын айшықтайтын заң жобасы маңызды әрі керек құжат екендігін айтты. Бізге келді деп, бірақ заңды дайындаған ұлттық экономикалық министрлік болғандықтан заң біздің парламентке кірген кезде жаңағы экономикалық регионалдық даму комитетіне кеп кірді. Себебі енді бақыты бойынша солай келеді. Бірақ жаңағы Тамара Қасымқызының сонымен қатар Ерлан Жақанұлының ұсынысы бойынша жұмыс тобына Абзал Темірғалиұлы, мен, Нұрсұлтан және Балабиев. Тек біздің бір комитеттің заңнама және сот құқықтық реформа комитетінен төрт депутат біз қарымда арнайы тапсырмамен кіріп отырмыз. Демек, оған назар өте жоғары аударылып отыр. Шынымен де 30 жылдың ішінде бірінші рет қазақ тілінде жазылған, өкіметтің өзі басшы болып жазылған заң. Сондықтан бұл өте ерекшелігі бар. Екіншіден енді қанша дегенмен біздің мемлекетте халықтың қатысуының, яғни халықтың өзінің еркін білдіруінің негізінде жазылған заң деп қараймыз. Себебі Түркістан халқы осыған дейін бірнеше мәрте айтып жүрген ой екен. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұрсұлтан Байтілесов те өз пікірін айтты. Қос тарап халықпен кездесу өткізіп, жұмысты бірлесе атқаруға уағдаласты.